قال عليه الصلاة والسلام: أفضل العبادة الدعاء. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Ғибадатның ең яхшы түрі ол дұға деді. Біз сіздің мен айтып кеттік, әйеме. Дұға дедік, бұла дұға ғибада, ва дұға мәсәлә. Дұға ғибада, мәселен, сен намаз оқисың, бұл дұға ғибада. Ә дұға мәсәлә, қошан сен Аллаға өзіңнің хәжетлерің білен, өзіңнің емішің білен мұражағат етесің. Субханаллах, ойлап қараңыз. Аллах нешік өзінің бәнделеріне рәхімлі. Сен Аллахқа мұражағат етесің өзіңнің хәжетлерің білән. Дұға білән Аллахқа ындашасың, әйме. Аллах сенің дұғаңа жауап бере. Әлі шуңа үстіп, сеңа ғибадат жазыла. Нендей ғибадат? Ә? Ең яхшы ғибадат жазыла.